Алдар көсе қазақтың жауыздығы мен даулы әрекеттерімен танылған фольклор кейіпкер. Мультфильмде ол жиі балаларды ұрлап әкететін және жаман қылықтар үшін жазалайтын зұлым сиқыршы ретінде бейнеленген. Фильм қараңғы атмосфераға және басты кейіпкердің қорқынышты келбетіне байланысты балаларда қорқыныш пен үрей тудыруы мүмкін. Барлықтарыңызға сәлем достар, сіздермен бірге мен Ереке. Бүгінгі видеода мен сіздерге Алдар көсе мультфильмінің қорқынышты ащы шындығын, ол туралы қорқынышты теориялар, қорқынышты кейіпкерлер туралы аңыз әңгімелер мен бұрынғы Алдар көсенің түрі қандай және тағы да басқа қорқынышты деректерді айтып беретін боламын. Сол себепті видеоны соңына дейін қарап, жаңадан келген болсаңыздар арнаға тіркеліп лайк басып қоңыраушаны шертіп мені қолдап кетіңіздер. Ал ендеше көп созбай видеомызды бастаймыз. Алдар көсе мультфильмі қазақ халық ертегілеріне негізделген және балаларға арналған қызықты туынды болғанымен, оның жасырын мазмұны туралы бірнеше қорқынышты теориялар айтуға болады. Бірінші дерек: Алдар көсенің қараңғы жағы. Бір теория бойынша Алдар көсенің дана да мейірімді сыртқы келбетінің астарында қараңғы болмыс жатыр. Оның сиқырлы қабілеттерімен айналасындағы әлемге әсері тек жақсы мақсаттар үшін ғана емес, сонымен қатар қараңғы және зұлым әрекеттер үшін де қолданылуы мүмкін. Мультфильм оның жасырын ниеті мен шынайы мотивінен нұсқауы мүмкін. Бұл біршама мазасыз атмосфераны тудырады. Әр мультфильмнің өзінің бір тағы да басқа айлакер кейіпкерлері де болады. Басы кейіпкерінің бірі де осы Алдар көсе. Бірақ та достар, сіздер Алдар көсенің бұрынғы қорқынышты түрін көрдіңіздер ме? Онда менің бұрынғы видеоларымда Алдар көсенің өте қорқынышты түрін салып қойдым. Сол үшін сол видеоны көріп кетіңіздер. Видеоның ссылкасы комментарийде. Алдар көсенің түрін бұрын өте қорқынышты болған. Уақыт өте келе, мультфильмдер дами келе, Алдар көсенің де түрі өзгерді. Бірақ қарап отырсаңыздар, Алдар көсенің түрі өзгергенімен басқа да кейіпкерлер де пайда болды. Яғни қорқынышты жындар, қорқынышты кейіпкерлердің өздері, адамдардың өздері қорқынышты болып табылады. Мысалы, өте үлкен жынның өзі неше түрлі балалардың ойына жаман ой салады. Соны ойлансаңыздар. Ал достар, тағы да басқа қорқынышты деректерді айта кетейін. Алдар көсенің жер асты әлемі тағы бір теория. Алдар көсенің жер асты әлемімен немесе рухтар әлемімен байланысы да бар деп болжайды. Оның әрекеттері қарапайым адамдарға әсер етіп, оларды зұлымдық пен қараңғылық күштері басқаратын жұмбақ және қараңғы аймақтарға апаруы мүмкін. Бұл мультфильмде жас көрермендерді қорқытуы мүмкін, шиеленісті және атмосфераны тудырады. Құрбандық шалу және құпия ғұрыптар. Кейбір теориялар Алдар көсе өзінің қараңғы сарайларында жасырын ғұрыптарды жүргізеді және құрбандық шалады деп мәлімдейді. Бұл рәсімдер сиқырмен және ежелгі құдайларға немесе рухтарға табынумен байланысты болуы әбден мүмкін. Бұл мультфильмге жұмбақ және қорқынышты реңк береді. Жоғалған жандар мен қарғыс мультфильм жоғалған жандар туралы әңгімелер мен Алдар көсенің заңын бұзған немесе оның қаһарына ұшырағандарға айтқан қарғыстарын жасыру мүмкін. Бұл әңгімелер осы жұмбақ кейіпкердің жолын кесіп өтуге батылдық танытқандарды күтіп тұрған қараңғы зардаптар туралы айтуы мүмкін. Бұл теориялар Алдар көсеге ересек көрермендерге біраз жұмбақ және қызығушылық тудыруы мүмкін болса да, оның ең алдымен халық ертегілері мен аңыздарына негізделген, балаларға арналған ойын-сауық туындысы ретінде жасалғанын есте ұстаған жөн. Алдар көсе туралы тағы бір қорқынышты теориялар. Қорқыныш арқылы бағыну. Бұл теория бойынша Алдар көсе қорқынышты басқаларды басқару құралы ретінде пайдаланады. Ол балалар мен ересектерді қорқыту немесе олардың сиқырын қорқыту арқылы өз еркіне егілуге мәжбүрлей алады. Оның кейіпкерінің бұл қыры мультфильмге күңгірт және қорқынышты реңк бере алады. Қараңғы күштерді оятады. Басқа теория Алдар көсенің әрекеті жердің тереңінде немесе шындықтан тыс жерде ұйықтап жатқан ежелгі және зұлым күштерді оятуы мүмкін деп болжайды. Бұл күштер әлемге қауіп төндіріп, оның сиқырын өздерінің зұлым мақсаттары үшін қолдануға тырысуы мүмкін. Бұл шиеленісті және қауіпті ортаны тудырады. Сиқыр әлеміне адасқандар. Алдар көсе әлеміне сиқырдың әдеттегі және қалыпты екенін болжайды. Дегенмен бұл сиқыр оны қалай дұрыс пайдалану керектігін білмейтіндер үшін қараңғы және күтпеген салдарға әкелуі мүмкін. Бұл балалардың немесе басқа кейіпкерлердің білмеуіне немесе сиқырды қолданудағы қателеріне байланысты қауіптерге тап болатын жағдайларға әкелуі мүмкін.
жасырын аллегориялар мен бейнелер. Кейбір теориялар Алдаркөсе мультфильмінде нақты өмірдегі әлеуметтік немесе саяси мәселелерді көрсететін жасырын аллегориялар мен бейнелер бар деп болжайды. Мысалы, ол күш, бақылау және бағыну тақырыптарын зерттей алады. Бұл оған тереңірек күңгірт мағына береді. Бұл теориялар Алдаркөсеге қосымша құпия мен интрига қабатын қосып, көрермендерге оның мазмұнын әртүрлі контексттерде түсіндіруге және оның оқиғалары мен кейіпкерлеріне жаңа мағыналарды табуға мүмкіндік береді. Алдаркөсе қазақ халық мәдениетіндегі ең танымал кейіпкерлердің бірі. Оның есімі сөзбе-сөз аударғанда қарт деп аударылады. Және ол қазақтың көптеген мифтерінде, аңыз ертегілерінде басты рөл атқарады. Осы жұмбақ кейіпкерге тереңірек үңіліп көрейік. Шығу тегі мен тарихы. Алдаркөсе тарихы қазақ мәдениетінің тамырына жатқан халық қаһарманы. Оның аңыздары және ұрпақтан ұрпаққа жалғасып уақыт өткен сайын байып, түрленіп отырады. Алдаркөсе хикаясы көбінесе даналық пен сиқырмен байланысты. Сыртқы түрі мен түрі. Алдаркөсе әдетте ұзын ақ сақалды мұртты қарттан адам ретінде бейнеленген. Оның киімі көбінесе қазақтың дәстүрлі ұлттық элементтерінен тұрады. Бұл оның мәдениеті мен дәстүрмен байланысын көрсетеді. Мінез және кісілік қасиеттері. Алдаркөсе әртүрлі әңгімелер мен мифтерде өзінің мінез-құлық қасиеттерін әртүрлі етіп көрсетуі мүмкін. Ол кейде адамдарға көмектесіп, ақыл кеңес беретін ақылды мейірімді қарт ретінде бейнеленген, ал бір кейбір жерлерінде қорқынышты. Алайда басқа әңгімелерде ол өзінің сиқырын өз мақсатына пайдаланып, сатқын және қатыгез ретінде бейнелейді. Ертегілер мен мифтердегі рөлі. Алдаркөсе көбінесе қазақ ертегілер мен мифтеріндегі басты кейіпкер. Ол кейіпкерлерді сынақтар мен шытырман оқиғалардан өтетін тәлімгер ретінде әрекет ете алады. Немесе ол басты кейіпкерлердің жолында тұрған антагонист бола алады. Рәмізі мен мағынасы. Алдаркөсе қазақ мәдениетіндегі даналықты, күш-қуатты және рухани түсінік білдіреді. Оның аңыздары үлкенді сыйлау, сиқырға сенім, табиғатпен байланыс сияқты маңызды тағылымы мен құндылықтарды жеткізеді. Қазіргі мәдениеттегі Алдаркөсе. Қазақстанның қазіргі мәдениетінде Алдаркөсенің мінезі тірі қалады. Оның әңгімелері жазушыларды, суретшілерді және киногерлерді шабыттандырады және ол елдің мәдени мұрасының маңызды бөлігі болып қала береді. Алдаркөсе мультфильмі 2019 жылы қазақ халық ертегілерінің негізінде Алдаркөсе атты мультфильм шықты. Бұл мультфильмде Алдаркөсе жақсылық пен әділдік үшін күресетін дана және күшті сиқыршы ретінде бейнеленген. Тағылымы мен өнегесі. Алдар қос әңгімелер көп жағдайда адамға өмірдің мәнін түсінуге, қиындықтарды жеңуге, ізгілік пен әділдікке ұмтылуға көмектесетін терең тағылым мен адамгершілік құндылықтарды қамтиды. Бұл Алдаркөсенің өмірі мен қазақ мәдениетіндегі маңызына қысқаша шолу ғана. Оның аңыздары ғасырлар бойы өмір сүріп, адамдарды шабыттандырады. Ал достар, осылайша мен сіздерге Алдаркөсе мультфильмінің қорқынышты жағына үңіліп, ол туралы қорқынышты ащы шындықтар мен теориялар туралы сіздерге айтып бердім. Видеоны соңына дейін көрген болсаңыздар, үлкен рахмет. Ал арнаға тіркелмеген болсаңыздар, арнаға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Келесі жолы қандай мультфильмдерге ащы шындық түсірейін, комментарийге жаза кетіңіздер. Сіздермен бірге болған мен Ереке YouTube арнасы. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.